шықпай кетті ғой. Е, осылар ақшаны қаяқтан табады, е? Е, менімен жас балдардың бәрі сайраңдап жүр. Ал мен өйстіп отқанымда жаз бітіп қалатын болды ғой. Ай, бірақ қазір Дубай, Турция дегендерің дым болмай қалған. Қазір екінің бірі осы жерге демалуға барады ғой. Уж бәрінің историясын көріп жаттап алдық қой ше. Қай жерде не бар, не болып жатыр. Ай, бірақ оны көзбен көргенге жетпейді ғой, шіркін. Ал біз болсақ мына тұрған қалаға шыға алмай жүрміз. Е, қашан өйстіп жұрттың баласы ұқсап жүреді екенбіз ше? Той, аға, телефонға қарап қиялдап отырып едім. Маған да көмектессеңізші. Көріп тұрсыз ғой, шамам жетпей отыр. Е, мен қиялдасам нормаль нәрсені қиялдап отырмын. Е, сендер қыдыртсам, ел аралатсам деп қиялдап отырмын ғой. Ел аралатпай тұрып, анау тұрған ағаштарды аралап алыңызшы. Өмірі біреудің өміріне қызығып отырасыз. Инстаграмнан ағасы қарындасына көмектесіп жатқан видеоны көрмейсіз бе? Сөйтіп, мә, мен де осылай жасасам болады екен ғой деп ойланбайсыз ба? Е, ондай видео жоқ болса өлем ба, е? Е, жұрттың бәрі ішіп жегенін салады ғой. Е, болды, көп сөйлей бермеші, не істейін? Анау гүлдерді тасыңызшы. Әй, не болды? Әй, не болды? Аға, біздің қорада тауықтар күннен күнге азайып бара жатыр. Осы біздің үй жақта ұры бар ау деймін. Қумашы, шілей тауық ұрламайтын шығар. Е, жұмыртқа ұрласа мейлі екен. Сіздің досыңыз Диасты көшеден көп көрем. Бір ұраса, сол ұрады шамасы. Онда сен тірлігіңді істей бер. Мен барып сөйлесіп келейін. Че там, жігіттер? Мектеп сағындым. Өзі былай іште сағыныш бар ма? Е, Диас, мектепті айтайын ба, қашан сағынасың? Қыркүйек айы жақындайды ғой. Сол күні ноп-новый қап-қара пиджак аласың да, галстук тағасың, қап-қара туфли аласың да, кайфпен барасың мектепке. Қайтарда быт-шыт болып қайтасың десе. Ал мен мектепке тек қана бір адам үшін барғым келеді. Ту, қос сол баяғы тау махаббатын қайттан бастамас. Сол қызды ойланбай тұрып, өзіне қарап алсай, күшті киім алып ал да, бәрі қыздар өздері сынады. Біздің махаббат киіммен өлшенбейді деп қойса. Неменеге жетісіп күліп отырсыңдар? Е, не болды соншама бір қыз үшін ұрысып? Е, жігіттер, Болатбек келе жатыр. Өлә, не болды, иттен қашып келе жатсың ба? Соған қарағанда үлкен ит қуды ау жамас. Е, қоя тұршы. Е, жігіттер, Коронавирус келе жатыр демеш. е, қоя тұршы сен де. Е, короче, бүгін үйде тірлік істеп жатпаймын ба? Бір кезде анау қарындасым бар ғой, Нұргүл деген. Сол баж ете қалды. Е, қасына жүгіріп барсам, тауық қорада тауықтардың жартысы жоқ екен. Енді сол біздің ауылда ұрылар бар ма, жоқ па, соны сұрауға келген ғой. Соны айтуға бізге жүгіріп келдің ба? Әй, жоқ, негізі айтайын дегенім ол емес. Диас, бір примерно негізі біздің тауықтарды кім ұрлады? Тентексің ба? Менен сұрағаныңыз, мен қаяқтан білемін оны? Ей, өйткені анау үйдегілер айтты да, сен ұрлауы мүмкін деп ше. Өйткені сен біздің көшеде көп тұра, көп жүресің ғой. Сол сенен күдіктеніп отыр да. Негізі мен сені кінәлауға келген жоқпын. Кім ұрлауы мүмкін, там, үйлеріңде ұрылар жоқ па деген. Е, не қылдың сен? Бізден сұрамайсың ба? Мүмкін біз білетін шығармыз. Мүмкін біз ұрлаған шығармыз. Иә, мүмкін Ердос ұрлаған шығар ол тауықтарды. Қумаш, мен ол тауықтарды не істеймін? Е, қысқашы, жігіттер, сендер де үйлеріңе абай болыңдар. Анау бағалы заттарың жоғалып жүрмесін. Тоқта. Мүмкін үйдегілерің қаяққа кетті? Мамам, папам қалаға 2-3 күнге кеткен ғой. Вот, міне. Оны біліп, үйінде ешкім жоқ екен. Тауықты ұрлауға кірісті. Түү, ол сенің басың қатты істейді екен. Таза детектив болатын адам екенсің ғой сен. Онда былай істе қазір, жігіттер, сол ораның артына бесеуміз аңдып отырамыз. Сол кезде ұры ешкім жоқ деп ойлап қалып, қораға кіргенде арқасынан барып сазайын береміз. Қалай бола ма? Мә, сонда 5.32 сияқты маньяк аулаушы боламыз ба? Маньяк емес, тауық ұрлайтын маньякты естімеппін. Ойлаңдаршы, тауық етінен беляш пісіріп сатып жатса. Жоқ, ойлашы, біз бесеуміз көшеде жүрміз да, біздің артымыздан бір кемпір шашы жалпырап қалған, қолында коляска. Ей, жігіттер, тоқтаңдар, ет жейсіңдер ма десе. Мә, ондай болмайтын болды, ренжіме. Мә, көрінбейтін адам. Ондай да бола ма не? Мама. Алло, Майра, тез үйге келші. Ой, иә, келген соң бәрін түсіндірем, кеш тез. Ой, иә, иә, келсе тез тез. Бопты, күтем. Мә, мына бас киім зор ғой, ә? Любой жерге кіріп, кез келген затыңды ұрлай бересің. Енді магазиндерге барып мороженое ұрламаймын ба, ә? Мен екенімді кім біліп жатыр? Қой, мен тауығымды жинай берейін. Мә, қыздар, айтсам сенбейсіңдер ғой, көрінбейтін адам тауықты ұрлап бара жатты ғой. Нұргүл, сені оқыту керек сияқты. Жай үшін көзіне көрінген шығар. Ой, рас айтам. Ақан қайда кетті? Сен тастап көшеге шығып кетті ме? Жоқ, ол достарына кім ұрағанын білу үшін достарына кетті. Сонда ұры достарының арасынан болуы мүмкін ба? Мен солай ойладым. Өйткені Диас біздің аулада көп жүреді. Бір ұрласа сол ұрады ау шамалы. Қойшы, ойбай, енді Болатбектің достары ұрламайтын шығар. Әлде Диас көрінбейтін адамға айналып кетті ме екен? Күліңдер. Мен сендерді қорыққан соң шақырып отқан жоқпын ба? Саған бірдеңе айтайын ба? Негізі үйде бір өзің болсаң, кез келген нәрсе қорқынышты болып көрінеді. Қорыққанға қос көрінер деп. Саған да солай көрінген шығар. Вот, Асылзат дұрыс айтады. Қатты көңіліне алмай қой, Нұргүл. Адам тауық ұрлады десе, миға кірер. Бірақ көрінбейтін адам тауық ұрлады деген мүлдем ақылға сыймайды ғой. Қыздар, өздерің ойланып көріңдер. Ойбай! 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 Көмектесіңдер! Ойбай! Ойбай! Не болып қалды? Қай жерге тығыламын? Ана жүріңіз кетті. Ойбай! Ойбай! Ойбай, қыздар, мені құтқарыңдаршы. Ағай, сіз кімсіз? Мәссаған, қалай айтсам екен, өңім ба, түсім ба? Не болып қалды, ағай, түсіндірсеңізші. Қалай түсіндіретінімді білмей жатырмын ғой сендерге. Ағай, қорқытпай айтыңызшы. Қалай айтсам екен? Ой, ағай, айтасыз ба, айтпайсыз ба? Қыздар, жалпы былай болды. Ей, Кезей! Осы малдарым болмаса қайтып күн көреді екен ме? Құдай қаласа осыларды бір жақсылап бағып, реті келіп жатса сатып жіберемін ау деймін. Оны сатып не істемекшісіз? Көреміз ғой. Болмаса сиыр алам. Елбасымыздың көзі айтты ғой, 2 сиыр ал да өзіңді асыра деп. 2 сиыр алам, ақымақ. Ол жетпейді. Ой, жеткізіп алам өзім, уайымдамасай. Ей, тоқта. Тоқта. Мен кіммен сөйлесіп отырмын? Ей, ей, біреу бар ма? Ей, кім бар? Ол мені таяқпен ұрды. Зорға қаштым ғой, зорға қаштым. Ойлаңдаршы, көзге вообще көрінбейді. Қыздар, айттым ғой сендерге, ал сендер маған сенбейсіңдер. Мәссаған, сонда ол қалай адам сияқты сөйлейді, бірақ көзге көрінбейді. Үйге қайтуға қорқып қалдым ғой. Көзбен көрмесең сену өте қиын екен. Бұндай әңгімені тек кинода көретін едік. Мынау қызық болды ау. Ей, тоқта, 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 тоқта. Сен оны қаяқтан білесің? Біздің қорада тауықтар жиі жоғалатын болды. Таңертең көрінбейтін адам тауықты ұрлап бара жатқанын өз көзіммен көрдім. Сонда қалай? Тауық көрінеді, бірақ адам көрінбей ме? Дәл солай. Өлі, енді не істейміз? Ха, таптым. Қора қай жақта? Ана жақта. Онда мен қораның артына барайын. Жаңағы адам келіп қалған кезде шарп беріп ұстап аламын. Қалай? Көпшілікке ұсталып қалармын деген оймен сіз тұрған жерге келмейтін шығар, ағай. Ойланып көрсеңізші. Ағай, онда сіз былай істеңіз. Қораның артына барыңыз, сонда көрмейінше тығылып қалыңыз. Оның көрмей тұрғанын бұл ағай қалай көреді? Гүлжан дұрыс айтады, көрінбеймін ау деген жерге тығылып қалыңыз. Молодец, қыздар, өте ақылды екенсіңдер. Онда мен бүйтейін, қораға барып тығылайын, ары қарай бір мәнісі болар, иә. Ал сендер тып тыныш үйде отырыңдар, жарай ма? Жарайды. Давай, кеттік, кет, кет, кет. Ой, абайла, абайлаңдар, абайлаңдаршы. Сен точно қораға жан шығарайық. Ойбай, жоқ, балдар, ей, ойбай, тұра тұрыңдаршы, ей, тоқташы, ей, не үшін ол, не үшін мені ұрып жатсыңдар, не үшін ұрып жатсыңдар? Е, ұрының кім екенін таптық. Ол мына сен екенсің ғой. Ей, Мына бәле дәп-дәу болып алып, кішкентай балдардың үйіне келіп тонап кетемін деп ойладың ба? Мә, кім ойлаған десе, иә. Бұл оңбаған бәрін біліп, қораға кірді. Бұл енді точно қораға кірді. Жігіттер, жан шығарайық. Ойбай, жоқ, балдар, балдар, балдар. Ей, ей, ағалар, тоқтаңдар, бұл ұры емес қой. Бұл ағай кім ұрлағанын біледі, бол, тоқтатыңдар. Иә, сендер қателесіп жатырсыңдар. Ол бізге келісінше көмектеспек. Ұрыны табуға. Тиіспеңдер, бірінші кім екенін сұрап алсаңдаршы. Е, мынау көмектесіп жатқан адамға ұқсамайды ғой. Е, қораның артына тығылып тұр ғой анау. Жо, балағай, мені тыңдашы. Біз сенің тауығын кім ұрлағанын білдік. Иә, аға екеуміз білеміз. Е, сен оны қаяқтан білдің? Жаңа таңертең сіз Диасқа кеткенде қорадан мен көрінбейтін адамды көрдім. Е, Е, ол көрінбейтін болса, е, сен оны қаяқтан көрдің? Тауықты ұрлап бара жатқанын көрдім. Мә, саған не дейді тағы? Жігіттер, Нәкөнай кетіп бара жатыр. Ал қолындағы тауық ше? Шли, ол ұрламайтын шығар. Шақырып көреміз бе? Нәкөнай! Е, Нәкөнай! Бері кел. Не? Не деген несі келсе? Әлде қорқып тұрсың ба? Әшейін бір нәрсе сұраймыз. Қалайсыңдар? Жақсымыз, қайда бара жатсың? Үйге? А, қолыңдағы тауық кімдікі? Кімдікі деген несі? Өзімдікі? Хә, ка, бір минут, бір минут. Нұртай, Нұртай, сен тез-тез Болатбек шарт кел, ал біз үшеуміз мына жерде Нәкөнайды әңгімемен ұстай тұрамыз. Жарайды, қарап отырыңдар, кетіп қалмасын, мен кеттім. Давай, тез шарт кел. Көрмейсің ғой, Нәкөнай. Көрінбейтінін қаяқтан біліп қойдың? Түсінбедім. Жай. Көшеде көп жүрсең, соған сұрап жатқам ғой. А, Тауықты неге көшеде ұстап жүрсің? Әлде біреуге сатайын деп жүрсің бе? Е, сендердің не шаруаларың бар? Жоқ, ешқандай шаруам жоқ. Жай әңгіме болсын деп айтып жатқанбыз ғой. Е, мен сендер сияқты ерігіп отырған жоқпын. Жұмысым көп, кеттім. Мәссаған, сонда тауықтарың көбейіп жатыр ма? Тез көбейіп кететін саған қоян деп пе болады? Көбейді, сосын не істейсің? Көбейді, не істейсің? Е, сентябрь келе жатыр. Форма керек мектепке. Молодец, молодец, басыңға тістеп қояды. Конечно. О, орысша сөйлеп кеткенсің бе? Ну, я жай-жай үйреніп жатырмын. Е, Нұртай қайда? А, ол үйіне кетті, бір затын ұмытып кетіп, соған кетті, қазір келіп қалады. А, все, все, все. Е, сен кәдімгідей орысша сөйлейтін боласың ба, не? Конечно. Бүйтейікші, біз саған қазақша мақал мәтел айтамыз да, сен оны орысша аударып берші. Разговор нет. Онда мен бірінші бастайын. Отан үшін отқа түсіп күймесең дегенді аударып берші кән. Ты для родину огонь и завтра крыльям станешь. Ожог будешь. Енді мен қояйын. Күлме досқа, келер басқа дегенді аударып берші. Не надо смеяться, друг. Вот завтра твоя голова придет. Қыз болған кезінде бәрі жақсы, жаман әйел қайдан шығады? Когда ты маленькой девушкой, красивая, а большой, ты бессовестная женщина будешь. Мә, күшті, күшті. О, Нәкөнай қалай? О, Була, как ты? Ой, орысша сөйлеп қояды. Е, не ма, тауығың өзіңдікі ма? Конечно, өзімдік. Түрі таныс екен, фотоға түсіріп алайыншы. Е, болмайды. Көз тиеді. Ей, уайымдама, көз тигізбейтіндей қылып түсіремін ғой. Аға, не болып қалды? Көңіл жоқ қой. Е, Нұргүл, мынаны қарашы, мынау біздің тауыққа ұқсай ма? Аға, мынау тура біздің тауық қой. Солай ма? Бұны қайдан түсіріп алдыңыз? Наконайдың қолында екен, содан сұрап алдым. Наконай ұрады деп айтайын десем, Наконай көрінетін адам. Ал біздің тауықты ұрлаған адам ол көрінбейтін адам. Басым қатып кетті ше. Наконайға бірдеңе айтуға да қорқып тұрмын. Оған менде дәлел де жоқ қой. Еще ол көрінетін адам. Мә, үйдегілер тауықтың ұрланғанын білсе ше, мен оңдырмайтын шығар. Енді не істесем болады? Оны үйдегілерге қайтып айтып түсіндірем. Көрінбейтін адам деп тұрсам, қумаш дейтін шығар. Бірақ ата-анам тауықтарға бола мені ұрмайтын шығар. Ең бастысы қарындасыма қарап жүрмін ғой. Қой, мен үйге қайтайын. Асылзат, Майра. Қарасаңшы, аға. Ей, тыныш. Ей, біз қазір түк білмегендей болып кетіп қалайық. Үйге барған соң түсіндірем. Наконай, осы сенің арманың не негізі? Мықты бизнесмен болу. Мә, күшті, күшті. Сонда мықты бизнесмен болу үшін не істеу керек? Мықты бизнесмен болу үшін кез келген нәрсені ақшаға айландырып баюдың жолдары ғой. Мысалы, мен тауық асырап, соны көбейтіп арманыма жетсем бе деймін. Арман демекші, осы сенде арман бар ма? Ой, әрине, мен сен сияқты мықты бизнесмендермен аралассам деген арманым бар. Сонда сенің арманың маған байланысты ма? Мен бизнесмен болсам, сенің арманың орындалады. А бизнесмен болмасам, арманың орындалмайды ғой. Болды ғой, өзің де түсініп тұр екенсің ғой. Сенің тағдырың менің қолымда десей. Өнай, келсей, келсей. О, Бола, қалайсың? Абош, давай жақсы. Все, давай, давай. Наконай қалай? Жақсы. Өзің қалайсың? Жақсы. Нема сенен бірдеңе сұрайын деген ғой? Конечно, сұрай ғой. Нема, мен де сен сияқты тауықпен айналысайын деген ғой. Енді? Енді сол маған соның жолын үйретсей. Оны қалай үйретемін саған? Анау, біздің үй жақта тауықтар бар ғой. Соның бір екеуін көрсей, сатуға жарай ма, жарамай ма? Ой, соны да мен айтуым керек па? Жүр. Че там, Наконай, тауықтарым осы бола ма? Осы-ақ па? Бұл аз ғой, бизнеске жарамайды. Ой, аз болғанды көрсетейін саған. Ей! Ей! Ей, не істеп жатсыңдар, ей? Неге ұрып жатсыңдар? Оңбаған сен екенсің ғой. А? Оңбаған сен екенсің ғой. Өткенде білмедік. Беріңдер ей сыбағасын. Тез тауықтарды орнына әкеп қой. Білген едім сен ұры екенін. Сиқырлы бас киімді киіп тауықтарды ұрлап жүр екенсің ғой. Алаяқ бизнесмен. Біз сенен күтпедік. Мен тауықтарды жақсы көрдім, сондықтан осындай әрекетке бардым. Тауықтарды көбейтіп не істемекші болдың? Мен олардың жұмыртқасын көбейтіп, еттерін чекенге айландырсам ба деген арманым болды. Мен ол бас киімді бұлақтың басынан тауып алдым. Сосын ойланбай әрекет жасап, сенің аулаңа кіріп тауықтарыңды ұрладым. Кешірші, Болатбек. Бұдан кейін енді қайталанбаймын. Достар, сендер де ешкімге айтпаңдаршы, өтініш, ауыл білмей ақ қойсыншы. Менің бұл әрекетім тауыққа деген махаббатымды біліңдер. Тез тауықтарды орнына апарып қой, сөйт те құры. Құры. Кет бар. Өмір менің жолым болмайтын болды ғой. Чикен істеп жеймін ба деген арманым не болды? Быт шыт болды. Өмір кинода да, сериалда да жолым болмайтын болды ғой.